Алматыда саяси партияның қалалық филиалы өткен жылы атқарылған шаруаларды қорытындылады. Филиал хатшысы Мейіржан Отыншеевтің сөзінше, былтыр партия 100 мыңға жуық адамды қамтитын 3 мыңнан аса іс-шара өткізген. Мәселен, баланы мектепке даярлайық акциясы аясында 5 мыңнан аса бала мектеп құралдарымен қамтылыпты. Ал бақытты отбасы жобасы шеңберінде көпбалалы аналарға тұрақты түрде азық-түлік себеттері беріліп, балаларға арналған тегін ойын-сауық бағдарламалар ұйымдастырылған. Кедергісіз келешек жобасының арқасында мүгедектігі бар балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға түрлі бағытта көмек көрсетіліпті. Жер аманаты жобасы, жобасы аясында өңірлік комиссия құрылды. Бұл мәселе, бұл комиссия заңсыз берілген, болмаса пайдаланбайтын жерлерді мемлекет меншігіне қайтару бойынша жұмысты атқарып келеді. Бүгінде жер аманаты комиссиясының көмегімен қала бойынша пайдаланылмаған және заңсыз берілген 17 гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылған болатын. Сондай-ақ партия елбасына күн туған сәттерде жұртпен бірге болып еріктілер штабын құрды. Мұқтаж жандарға ыстық тамақ пен керек-жарақ жеткізу жұмыстарын атқарды. Мысалы, Қостанай облысында болған өрт салдарынан зардап шеккендерге партия белсенділері 120 тонна азық-түлік, киім-кешек пен құрылыс материалдарын жеткізген.